Ұлыбритания Қазақстанның 6 компаниясына санкция салды. Олар Украинадағы соғыс кезінде Ресей әскери өнеркәсіптік кешеніне қолдау көрсетті деген күдік келінген. Бұған қатысты премьер-министрдің орынбасары пікір білдірді. Нұрлан Байбазаров оларды бір күндік компаниялар деп атады. Корольдік жуырда санкциялар тізімін жаңартқан. Онда біздің елден бөлек Өзбекстан, Түркия, Қытай және Эстония компаниялары кірген. Бас аяғы 56 кәсіпорынға санкция салынған. Я думаю, это не системные. Бұны жүйелі мәселе деуге келмейді. Қазақстандық компаниялар санкцияны айналып өтуге талпынады деп ойламаймын. Бұл тек табыс көздеген түрлі компаниялар. Онымен күресу қиын, бірақ біз санкцияның орындалуын бақылап отырған америкалық және еуропалық тиісті қызметтермен келісілген шектеулерді сақтаймыз. Олар бір күндік кәсіпорындар. Тексерсек ашылып, қандай да бір келісімшарт бекітеді де жоғалып кетеді. Ол компаниялар өткен шақта әшкереленіп, санкция тізіміне енген.